Бәрбір жарыста мен жиен сияқтымын. Оны қайдан білесің? Не деген мәселе үлкен мұң ғой. Оның не қатысы бар? Енді сенен күшім көрек болатын шығар. Қайдан білесің? Мен жеңіп кетсемше, жасқа қарап күшіншінше әділетсіздік қой. Оның рас. Қой, сол үшін талмай жаттығушысайық. Тіпті бізден не мықтылары мүмкін жарыста. Оны да ұмытпайық. Иә, бірақ мен өзіме сенімдімін. Еңбек бәрін еңбек. Сонда да жүгіргендік емес, бұйырғандікі болады. Сәтсіздікті де ұмытпайық. Ой, өзің бір неге жұл бола екенсің, мен кеттім. Ей, тоқта, мен де жүріп кеттім. Жоқ, шыға алмаймын. Абайдың бәрі айтқанда есіме шығып кетті. Мектеп деген соншама қиын. Одан да балабақшада ойнап жүре бергенім дұрыс еді. Шіркін, әп-сәтте супер қабілет пайда болса ғой, есептен де оқудан да қиналмас едім. Мұхаммед, шайға кел. Қазы-қазы ғана үшін баратырмын. Ха, құпия Санта деп қояды ғой. Ақмағын кім сенің? Сонда армандарды қалай орындайды екен? Көрегі көңілің қалмасын. Ақыры бекер отырмын ғой. Так-так-так, есімім Ұлжан. Фамилиям Сәкбай. Мекен жайымды да жазу керек па? Ақпан Батыр көшесі Қарағайқы. О, арманымды жазатын уақыт жетті. Ал көрейік, мұқты болсаң маған арманымды жібер сал. Ұлжан, шайға кел. Қазір анашым бара жатырмын. Лайсан, қарашы, Кайлидің жаңа косметикалар шығыпты. Вау, күшті екен. Ту ағым келіп кете ғой. Сен де бояуларға қызығасың ба? Қатты қызыған, тіпте бьютер-блогер болғым келеді. Рас па? Я, үйде анамды әпкелерімде бояндырамын жақсы шығады. Бұл тамаша ғой. Бірақ ең өкініштісі, ана менің өзімнің боянма рұқсат бермейді. Әлі күш кентайсың дейді ме? Дәл солай. Сосын сен баласың, бала деген балалығын жасап жүру керек дейді ме? Я-я. Бұл тек менің папасымдағы нәрсема десем? Жоқ, біз біргеміз құрбым. Бьюти салады өнерге неге соны түсінбейді екен? Мен де сон айтам ғой оларға. Онда армандаудан талмайық. Я, бір күні аналарымыз біз сүннеті шығар. Қап, балам шайында. Қалай жақсы демалып тұрыңдар ма? Я, бүгін жақсы ұстадым мен. Ас болсын, ішім алдыр. Таң атпай бұл күн болды екен. Іше беріңдер, мен қазір барып келейін. Кеше есебін шығардың ба? Шығардым. Қазір тексеремін. Ой, қош сен, сол көзі көмектеспеген тексерем деп қояды ғой. Мен саған шешу жолы түсіндіріп кеттім ғой. Тым да түсіндіре алмадым. Ол не, анашым? Кім келіпті? Ұлжан, саған доставка келіп тұр ғой. Сен неге заказ бердің? А, әлгі Пиндодадан заказдарым шығар. А, жәрет. А, мен әкелерің жұмысқа шығарып салайын, ол кісі асығып тұр. Сендер шайларын ішіп тосып қойдар, қарашы. Не, сонда әлгі сайтырас болғаны ма? Неге маған айтпайсың, заказ бергенде? Мен де берген едім ғой. Жоқ, мен заказ бермедім. Бұны маған сайттағы құпия Санта сыйлады. А? Бір сайт бар, соған мекен жайың мен арманын жазсаң, орындайды екен, ойлаш. Әй, құмаш. Сенбесең қара. Қараңдар. Вау, күшті ғой. Оригинал. Соқ отырғынды. Рас айтамын. Бұлардың оригиналы қымбат тұрады ғой, Ұлжан. Я деймін. Ата анан осындай қымбат затты бере салды ма? Жоқ. Онда ұрлап алдың ба? Қайдағаны атпаш. Айтсам сен бейсіндер. Кеше интернеттен бір сайт алдынан шықты. Құпия Санта деп аталады.
ол сұраған сұрақтарға жауап бермедім. Ертесіне осы ноутбук келді. Ха-ха-ха, сәтсіз. Әзіл деп ойламайсың ба? Рас айтамын, мұна сайтқа кіресіңдерде анкета толтырасыңдар, сосын соңынан армандарын жазасыңдар. Қойшы ұлжан, мұны жай атаңнан жазған шығар. Қазір бұндай жаман жаннан жоқ, айналайын. Шын айтамын. Ой, кімді ақымақ қылып тұрсың? Соны айтам, бізді бір кішкентай бала көріп тұр ғой. Біз Сантаға сенбейміз. Ой, неге сенбейсіңдер? Сенбесеңдер, өздерің жазып көрсеңдерші, орындасы әлі маған рахметтеріңді айтасыңдар. Тіпті бәстесуге алармын. Жарайды, ішіміз кетпес. Көрейік. Батыр, сен өзінше болып жұлма тимеші. Дәл сен сайтқа кірмей ақ қойшы, жазба ештеңке. Кірмесем кірмеймін, қиялилар. Мен кіремін, жазып көрейік. Я көрейік. Өзге қалай кіруін көрсетші. Міне, мына сайтқа кіресіңдерді анкета толтырасыңдар. Соңынан қалаған армандарын жазасыңдар. Назар, мен ертеңнен бастап данышпан болайын жатырмын. А? Не дейсің? Сен не, бір күнде миллион кітап оқып тастап ертең ертең ақылды болайын деп жатырсың ба? Ой, шын айтам. Қалай? Маған да айтсайшы, бірге данышпан болайық. Негізгі жағдай былай. Кеше қарындасым құпия Санта деген сайтқа өз тілегін жазған. Сол бүгін орындалып тұр. Сонда ол не жазған? Ноутбук сұрапты. Шынымен берді ме? Кім берді? Үйге доставкамен келіпті. Қой, ей, мына өтірік болып кетті. Ой, шын, осындай Санта екен. Мен де өз арманым жаздым, ертең орындалады. Сен сонан ақта не жаздың? Басым қатты жұмыс жасап кетсін деп, есептерді шемішкеге шағайын дедім. Мә, шынымен орындаса, я. Қане, көрсетші, мен де жазып көрейін. Міне, қа. Бастаймыз ба? Бастайық. Не зат сұраймыз? Люкс косметика. Точно. Тілегімізді орындаса шынымен күшті болатын еді. Аха, бьюти блогты сүреміз. Қымбат бояулармен бәрі де басқаша шығады ғой. Өтінем, Купия Санта, орындаш. Алжан бізге пранк жасап бізді ақымақ қылса ше. Енді не де болса көреміз. Ешкім байқап қоймай тұрғанда мен де тілегімді жазып көрейін. Мына сайтқа қалай кіреді өзі? Жаңа Ұлжан қыздары көрсеткен кезде үйреніп алу керек еді. Бекер қыстырыппын ұлызды. Так, так, так. О, міне анкета шықты. Аты жөн, кетті. Жүсен, кетті. Мекенжай жаздым. Ал енді арманымды жаз дейді. Пе, Санта, маған мысыдікін дейді опсилашы. Өтінем. Ал кетті, енді күтеміз. Мә, шынның орындалармейді. Ешқандай жауап келмейді ма екен? Шыда-шыда күту керек. Әтеуір сыныптың алдына мазақ болмасам болғаны. Сәлем, супер көрермен! Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Ұлжан, білесің бе? Мен де тілегім жаздым ғой. Рас па? Сен де жатыр едің ғой. Ой, әшен бе, көрейін дегенімді. Не жаздың? Оны ертең көресің. Айтса енді. Мен вундеркинг болғым келеді дедім. Сен дәл осылай жаздың ба? Иә. Мынау қызық тілек екен, менің ойыма бұндай келмепті мүлдем. Ойлаш, мен білімді бүкілдім, артында қыздар тоқташы, есеп шығарып берші де артында жүре берсе жақсы емес па? Ей, одан да сабағыңды оқысай, оңай жерде олжа жоқ. Андағы арманың тұмау сияқты, оған сиқырдың күші керек қой. Ту, қойшы сені, саған ноутбук сыйласа, менікін оңдамайды дейсің ба? Сәлем, Ұлжан. Сыйлығың өзіңе ұнады деп ойлаймын.
Айтпақшы, сен мен танысқаныма өте қуаныштым. Менің саған ұсынысым бар. Егер менің сайтыма тағы 10 баланы тіркелуге көндірсең, сенің келесі арманыңды орындауға дайынмын. Ескерту, бұл ғажайып сайт жайлы ересектер ата-аналарын білмеуі шарт. Себебі үлкендер ғажайыпқа сенбей, сендерге тыйым салулары мүмкін. Мәссаған, оңым бетсін бе? Біздің тілегіміз орындалды. Құпия Санта біз қалай люкс косметикаларды жіберіпті, түсінесің бе? Ішінде тіпті кәсіби визажист болуға керектінің бәрі бар. О, тамаша, құттықтаймын. Назар, сенше, сенің тілегің орындалды ма? Мені кіма? Орындалады әрине, олым сәлден сөн көресіндер ғой. Ол не затылы? Кейін көресіндер ғой, сенше батыр не сұрадың? Ой, мен ондай балан тілін жасамаймын ғой. Батыр, жаға бұғаға саған бұзатты беріп жердеді. Сол сүй үйінен қалдық кеттім. Ол не? Мессидің тобы дейді. Мәс саған футбол тобы. Рахмет саған, Пия Санта. Пия Санта? Сен жанағана оның баланың түрлігі деп шатыр едің ғой? Иә, негізі... Ой, қоя салшы болды, жай кешегідей өзінше болмайы қойуын керек еді. Ұзан, саған көп рахмет, сенің арқаңда бәріміз бір ұзалы олайын деп тұрмыз ғой. Мен кеше күнге дейін тренировкаларды қалдырмадым. Я, екеніңіз финалға екеніңіз бірдей тұрғаныңызға қарағанда солай сияқты. Эй, сен тым сенімді шығып тұрсың ғой? Я, себебі қазір мен жеңемін. Мау, енді артық. Қарада тұр. Назар, қой деймін, сен мен қалай дайындалып жүргенді көре тұра осылай сөйлей қорықпайсың ба? Бәсе сезім бе? Неге? Сен менен жеңілсең, мен айтқан ұр жасайсың. Хм, келістік. Бірақ сен жеңірсен, осы тапсырма өзі басына келетін ұмытпа. Назар батыр енді ешкімден де жеңілмейді. Кеттік онда. Алло? Сәлем, Нұрсара. Саған сыйлығым ұнады деген үміттемін. Айтпақшы. Өзіңмен танысқаныма өте қуаныштымын. О, мен де қуаныштымын. Сыйлығым ұнады, рахмет. Сенің тағы да тілектерің бар ма? Мен орындауға дайынмын. Рас па, Құпия Санта? Я, мен балалардың арманын орындауға жаралған сайттым. Себебі әлемде қаншама қалағанына қол жеткізе алмай жатқан балалар бар. Рас айтасың, солардың бірі мен... Ата-анам көп нәрсеге тыйым салады. Сол үшін сен оларға мен жайлы айтпа. Жарайды. Ал, тілегіңді айт. Мен соңғы үлгідегі құлаққа алғым келеді. Тілегің қабылданды. Бірақ менің бір тапсырмамды орындап болғаннан соңғаны, мен ол затты саған жіберем. Қандай тапсырма? Маған? Ата-анаң жайлы деректі ақпараттар қалдыр. Себебі маған сенің отбасын жайлы білу өте қызық. Мысалы нені? Мысалы, олардың аты жөнін, телефон номерін, жұмыс орны, жұмыс кестесі, қызығушылықтары сынды ақпараттар керек. А, түсінікті, қазір жазып жіберемін. Егемен, мен естек қойдым. Не тек мен арманымды орындамадын. Назар, маған бір есеп жасықшы. Қандай есеп? Любой есеп. Ой, қойш, көлікейім жоқ. Өтінем, дос едік қой. Кәс, жима ауызды ғошшы? Ой, бұл онай қой, жауабы елі қой. Маған басқа есепті айтшы, қиындаты. 75-ке 65-ті ғошшы. 240 ба? Қой, ей.
қане конкуреттіға салшы? Ой, дұрыс шыққан. Тағы есеп қошы, қиян датып. 1589-дан аласын 275-дан. 245 ба? Қайдағы 714 шығады. Шытастың ба? Тағы сұғашы. 5897-ге қосасын 532-на. 4560 ба? Ой, қуай емеші. 6429 шығады деп көрсетіп тұр. Рас екен. Сонда тілегім орындалмаған ба? Сенікі не тілек еді? Менікі де орындамады. Мен бұдекек болғым келген. Ал мен ең жүйрік спортшы болғым келген. Бірақ қайдағы батырханнан жеңілдім. Өзіме күлі ақ қойыппым. Ой, өкінішті. Неғақ құпия санты бәрін тілегім ондап, неғақ бізікін ғана орындамаған? Жап сұрап көрейік те. Бұл кім? Алло? Сәлем, батырхан. Саған сыйлығың ұнады деген үміттемін. Әрине, Мессидің добын алу оңай болған жоқ. Айтпақшы, өзіңмен танысқан ма, қуанышты ма? О, мен де қуаныштым, құпия санты. Саған көп рахмет. Өзің жайлы достарым айтқанда сенмеген едім. Рас екен, тағы да рахмет. Мықты спортшы болуыңа тілектеспін. Құпия санты, мен тағы да тілегім сұрасам орындайсың ба? Әрине, ол не зат? Маған сен нағыз былғарыдан жасалмаған бокс қолғабы керекші. Тілегің орындалады. Тек менің бір тапсырмамды орындауым керек. Қандай тапсырма тағы? Маған ата-анаңның банк карточкалары жайлы ақпарат керек. Сен маған олардың карталарының нөмірлерін жазып жібер, мен сонда саған қолға алатын ақша саламын. Ой, мен олай жаса алмаймын. Ата-анам жеке заттарын ұстатпайды ғой. Сосын ақша кім салды деп ақталам. Тапсырма орындалған жоқ. Қолданушы Батырхан қара тізімге жіберілді. Түсінбедім. Мынау қуады ма? Мен сайттан шығарып жүргені қалай? Назар, сен де осында жүрсің бе? Иә, сайтын тапсырмасын орындап отырмын. Мен де соны орындауға келгем. Үйдегілер көріп қоймасын деп осында келдім. Саған қандай тапсырма берді? Маған отбасым жайлы, олардың күн тәртібі, жұмыс кестесі дегендей ғой. Жақсы екен. Саған ше? Менікі де қатты қиын емес, отбасым жайлы істей берген. Қызық екен, онда не жазасың? Ой, көп қой, әжемнің компьютеріне құпия орында, әкемнің ақшасы құпия орында, ал анамның әшекейлері де құпия орында, тіпті бар ғой. Күлттінде құпия орны бар. Ол қай жер? Ол маң, ол сынық күлдің астындағы, қаршоғының астында. Қара, үйде үлкендер қай уақытта жұмысқа кетеді, қай уақытта келеді, біз қай уақытта жұмыста боламыз, ой, мектепте боламыз. Түсінікті, кел дайын болсақ жіберейік. Бұл өте ғажайып сайт. Құпия санта ақылды балаларды өте қатты жақсы көреді. Ол қарапайым тапсырмалар беру арқылы армандарды орындап отырады. Қане, кім тіркелгісі келеді? Аты жөндерін жазып алайын. Біздің бизнеске орнын істеп отыр екен. Ол сайтқа тіркеп жатыр. Бәрі тағы құпия сантаны біліп алып, ертең бізге келгенде құпия сантаның тілегі таусылып қалмасын тағы. Ой, таусылмайды. Уайындамандар. Ол маған сумка жіберді. Мақтанбандар, мақтанбандар. Мен әлі PlayStation көрген жоқсыңдар.
Мен Купия Санта мен күшті достасып алғанмын. Мен сайтқа он адам тіркеген сайын ол маған жаңа сыйлықтар жіберіп отырады. Мен саған қандай күшті? Қайда күшті? Сендердің бұларың дұрыс емес. Анам үнемі оңай жерде олжа жоқ деп айтып жүреді. Сайттың басқа мақсаты бар сияқты. Жоқ, мен де олай ойлағанмын. Негізі Құпия Сантаның балалығы жетімдер үйінде өскен. Ол сол кезде айтқан, ант берген өзіне. Мен өскенде өз бай болып, балалардың арманын орындаймын депті. Байғұс-ай. Құмасын, онда біздің ата-анамыз, отбасымыз жайлы мәліметтер қайтеді? Енді ол жетім өскен ғой, отбасы қандай болатынын қызық шығар. Дәл солай, ол отбасы жылулығын көрмеген соң біздің өмірімізге қызығады. Есікті ашық қалдырғансыңдар ма? Мен сендерге кілттеп кетіндер деп едім ғой. Уф, вроде үйдегілерің бәрі, заттарың бәрі орында сияқты. Есікті жауып жүрмейсіңдер ме? Ой, ұмытып кеткен сияқтың онда кешіріңізші. Енді есік ашық тұр ғой. Анашым, бұдан былай кілтті маған беріп қойыңыз. Өзім бәрін қадағалап жүрем. Сен неге өзіңше болып тұрсың, а? Өзің ғой енді есікті ашып кеткен. Ұры түссе не болатын еді? Не болыпты ал? Мен үлкенмін, кілтті мен ұстайым. Ей, болды, жарайды. Барыңдар киімдерін ауыстырыңдар. А, айтпақшы, менің қобдишамды көрмедіңдер ме? Оны нау алып ойнаушы еді ғой. Ей, алған жоқпын мен. Балалар, менің әшекейім салынған қобдиша жоқ. Менің бүкіл алтыным соның ішінде. Рас па? Үйге ұры түскеннен саумауысы. Анашым, есікті де ұры ашып кеткен шығар? Ұлайсан, мен саған бірнеше айтсам, ешкімге айтпайсың ба? Жоқ, айтпаймын. Не болды? Кеше анамның шотынан көп мөлшерде ақша арланды. Қойшы, содан? Содан барымызды тергеді. Не үшін? Себебі анамнан картасының кодын үйдегілер ғана білеміз. Бірақ ол косметикалар мен наушнигімді көріп қойды. Ақшаны мен ұрлады деп ойлап отыр. Бірақ сен ұрламадың ғой? Мен де соны түсінбей отырмын. Саған не керек? Сен бәсті ұмыттың ба? А? Бір күн бойы мен тілегімді орындау керек болғансың. Ой, сен де қоймайды екенсің. Не, уәдеңе тұрмайсың ба? Айта бер, не қалайсың? Құпия Сан, сен тілегімді орындап жүрме? Иә, бірақ тапсырмасын орындау керек. Әңгіме былай, сайт мені қаратсынге саптастыған. Сен маған одан бокс қолғабын сұрап әпер. Сосын? Сосын тапсырмасын орындап, қолғапты маған бересің. Сол ғана ма? Иә. Егер алып берсең, басқа тапсырма айтпаймын саған. Дегенің болсын қазір. Не болды? Сайт жұмыс жасамай тұр. Неге? Мен қайдан білейін? Әдейсіп тұрсың ба? Қарасай міне. Мана сайт сені де құлттап тастапты ғой. Менің осындай болып тұрады. Мен де соңғы кездері балаларымның телефонға қатты тәуелділігін байқадым. Оның үстіне үйде бағалы әшекелерім жоғалды. Орынның да өзін таппадық. Білмеймін. Тоқтаңыз. Таныс жағдай. Өткенде менің шотымнан да қомақты қаржы ақша жоғалды. Нұрсараның да қымбат бояулары.
наушник алғанын байқадым. Бұл жайттар бекер емес. Күдік ұялатып тұр ғой. Ауылжан, менің сайтымды көріп жіберші, менікі әстемей қалдым. Ой, маған жауап жазбайтын бол. Соңғы жазған сыйлығымызды жібермеді ғой. Ой, ол санталарын қуады. Сендерің мені көрсе жыны бар ма? Бір нәрсе ғой, отказ шыға береді. Демек тапсырмаларыңды дұрыс орындамағансыңдар. Мен тіркеп берген балаларға сыйлықтар келіп жатыр ғой. Ой, мен параллель сыныпта Нұрдоспен сөйлескем, ол да басында жіберді, енді аша алмай да қалды деді ғой. Бұның соңы не болады енді? Елімізде интернет алаяқтық күн сайын күшейіп барады. Бүгінгі есеппен қарасақ, бір ғана Қызылорда қаласынан айына 765 тұрғын алаяқтарға қомақты қаржыға алданған. Олардың бас аяғы интернет алаяқтарға 75 миллион теңге жымқырған. Мәссаған, 75 миллион ба? Ол ақшаға екі тип алуға болады ғой. Иә, қазір алаяқтар көп қой, абайлау керек. Ұлжан, бізді мама шақырып атыр. Маған да, анам тез үйге кірсін деп атыр. Маған да, мен үйге іштім. Әкем екілік жайлы білсе, жаным шығарады. Жарайды, онда кеттік. Анашым, тыныштық па? Гүлзира әпке, шайша шақырдыңыз ба? Назар, уайымдама. Мен сені анаңның сұрап алғамын. Ол сені маған тапсырды. А, жақсы екен. Ал енді маған айтыңдар, Назар. Нұрсана құлаққап пен бояуларды қайдан алды? Мен білмеймін. Ол сен берді деп айтты ғой. Қайдан айтпасыншы, мен берген жоқым. Сен екеуің достыңдар, қалай білмейсің. Анашым. Танаш, Назар ше, PlayStation-ды қайдан алды? Ағасы әперген шығар? Жоқ, ол анасына сыныптастарым сыйлады деп айтыпты. Сендердің бір нәрсе жасып отқандарыңды білем. Тез айтыңдарға не? Гүлдір әпке оның бәрін құпия сақтап берді. А? Ол кім? Сыйлықтың бәрі сайт сыйлады. Ол не қылған сайт? Қайда басыңды сұғып жүрсің сен қыза? Ұлжан, мынаның бәрінен миың ашымай ма? Тыныш отыр, қазір сол ашымаған миды аштасын. Құпия санта тек сенің ғана тілегін орындай берген ма? Енді мен тапсырмаларды дұрыс орындаймын ғой. Қазір де бала тіркеп отырмын. Папама біліп қойса не болады? Иә. Екеуің менен не жасырып отырсыңдар? Әкел андағыны. Ұлжан, сен не істегенсің? Мына құпия сантан кім сенің? Анашым, ол сыйлық беретін сайт. Мынау ноутбукта сол сыйлаған. Ей, мынау сені ертеңге кездесуге шақырып жатыр ғой. Анашым, сіз дұрыс түсінбей қалдыңыз. Мен сайтқа жүздеген адам тіркедім. Құпия санта сол үшін маған үлкен сыйлық берем деді. Сен не дедің? Мен оған біздің аулаға келдім. Ол мен тапсырма орындағаныма риза болып, мені көмекші етіп алмақшы. Пысығын қарай көр. Сен өзі не білдіріп жүргеніңді білесің ба? Саламатсыз. Сәлем жан, қалайсың? Жақсы. Ана кісі саған не деді? Ол кісін танисың ба? Сіз оны танымайсыз ба? Жоқ. Ол маған Ұлжанды шақырып берші деді. Тоқта. Сен осында менің қасымда отыр. Түсінікті. Түсінікті.
Алло, полиция? Осылайша, сайт артында тұрған алаяқтар балаларға түрлі сыйлықтар беріп, алдау сұратып, олардың отбасы жайындағы түрлі деректерге қол жеткізеді екен ғой. Демек, әр кезеңде әр қайсымыздың үйімізге шотымызға түскен ұрлар жеке деректерге өз балаларымыз арқылы қол жеткізген. Дәл солай. Енді олармен құзырлы органдар өздері айналысады ғой. Ойынан от шықты деген осы екен ғой. Сыйлық алғанымызға мәз болып жүрсек. Өз отбасымызды тонап жүрген екенбіз ғой. Әне, көріндер ме? Мен айтқанда ешқайсын тыңдамаған едіңдер. Бұдан кейін алдан байық. Ясақ болайық. Сәлем, супер көрермен! Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мұна WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.